Қарағандыда тазалық айлығы аяқталды. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басшысы Қайрат Бегімовтің пікірінше, заңсыз 700 қоқыс орны мен 39 мың гектар жер әртүрлі қалдықтардан тазаланған. Полицейлер бұл мезгілде рейд жұмыстарын жүргізіп, 3000 шағым түсіріпті. Қоғамдағы тиісті тазалықты сақтамаған үшін кәсіпкерлер мен пәтер иелер кооперативі жалпы тұрғындар 2 миллион теңгенің шамасында айыппұл төлемек. Всего убрано свыше 39 тысяч. Жалпы 39 мың гектар жер аумағы жиналып, арнайы мыңнан аса техника жұмылдырылды. Заңсыз 700 қоқыс орнына тазалық жұмыстары жүргізілді. Қатты қалдықтарға 500 контейнер қойдық. 15 мыңдай ағаштар мен көшеттер отырғыздық. Облыс әкімі шенеуніктің есебін тыңдап болған соң тапсырмаларды жүктеді. Ол заң бұзушыларға жаңа амалды қолдануды ұсынды. Мысалы, квадрокоптерді пайдалануға болатынын ескертті. Экспериментті надо куда-то запустить. Может, эксперимент жасап та байқау қажет. Мүмкін квадрокоптермен біреуді түсіріп алуға болатын шығар, автокөліктен қоқыс төгіп жатқанын. Бұл мәселені әртүрлі жақтан қарастырып көрейік. Аймақ басшысы сонымен қатар тазалықты сақтамағандарды ақпарат құралдарынан жариялау керектігін де атап өтті. Сондай-ақ өңірдің тазалығы тек шенеуніктерге ғана емес, жалпы қоғамның міндеті екенін де тілге тиек етті. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңа жоба халаттыларға жасалған екі бірдей қарақшылық шабуылынан соң қолға алыныпты. Бұзақылардың әрекетінен дабыл бойынша науқасқа көмектесуге келген дәрігерлердің бірінің иығы зақымданып, екіншісінің миы шайқалған. Ақыры ішімдік ішіп дәрігерлерге әңгір таяқ ойнатқан науқастар темірторға 15 тәулікке қамалыпты. Бұдан өзге медициналық көмек көрсету сапасына шағымданатын адамдардың да қатары көбейіпті. Бұдан былай жедел жәрдем қызметкерлерінің диктофондармен жүруі де сол себептен. Врач или медработник включает. Дәрігер науқастың үйіне кірген бетте диктофон қосылады. Дәрігер өзінің аты-жөнін айтады, сонымен бірге барлық сөздер жазылады. Үйден шыққан кезде диктофон өшіріледі. Соңғы 9 айдың ішінде науқастардан 52 шағым, биылғы жылы 41 арыз түсіпті. Емханаларда тексерістер жүргізілген. Нәтижесінде былтырғы жылы 5, ағымдағы жылы 3 арыздан өзге шағымдардың негізсіз екені анықталды. Необоснованных жалоб у нас было очень много. Бізге дәрігерлер дөрекі сөйлейді, дұрыс қызмет көрсетпейді деген сияқты шығымдар келіп түсетін, бірақ біз олардың барлығын зерттедік, көбіне негізсіз екенін көзімізді жеткіздік. Бүгінде диктофондармен 49 жедел жәрдем бригадасы қамтылған, ал барлығы 62 диктофон, компьютермен тағы басқа құрал жабдықтар сатып алыныпты. Құрылғыларға 2 миллион теңге жұмсалыпты. Такие ситуации, когда вот у нас избивали доктора, ломали ключицу. Была такая ситуация, это года позапрошлом году. Был такой случай, когда фельдшера нашего избили, и она получила сотрясение головного мозга, перелом спинки носа. Шақыртуларға келген дәрігерлердің науқастармен жүргізген барлық әңгімесі жазылып отырады. Диктофондағы жазбаны өшіруге тыйым салынған, тіпті өзгертуге де болмайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Константин Петровтың пікірінше, бұл сайлауда бұрынғыдай конституция аясында дәстүрлі түрде өтеді. Еш өзгеріс жоқ. Дегенмен елімізде халықтың саны артып, жас жаңа ұрпақ өсіп жетілуде. Сондықтан бұл шараға сайлаушылар да белсене араласуы тиіс. Қаламызға келген қонақ алғашқы жұмысын қалалық сайлау комиссиясының штабы орналасқан Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінен бастады. Планы посетить конкретно. Жоспар бойынша барлық сайлау округтерін аралап шығамыз, комиссия төрағаларымен кездесеміз. Қандай да бір мәселелер немесе сұрақтар туындап жатса, ақылдасамыз. Бұл сайлау жылда өткізіліп келе жатқандықтан бәрі ойдағыдай болады деп ойлаймын. Университетте 5 жыл қатарынан сайлау шаралары ұйымдастырылған. Мамандар бар жұмысқа дайын. Бүгінде кандидаттар белгіленіп, олар да өз істеріне кірісіп кетті. Бір орынға шамамен 3 адамнан таласпақ. Сайлау жұмыстарына қызу дайындық жүргізілуде, дейді оқу орнының проректоры Аристотель Исағұлов. Қалалық мәслихатта 13 кандидат бар, 4 Нұр Отаннан бар, одан кейін 8 өздері ұсынған азаматтар бар, одан кейін 1 коммунистік партияның. Бүгінде шаһарымыздағы Майқұдық және Сұрыптауда да қалалық сайлау округтері құрылған. Сондай-ақ Ақтоғай ауданы мен Қаражал қаласында да сайлау округтері бар. Осынау елді мекендерден де жергілікті мәслихаттарға үміткерлер депутат болып сайланбақ. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ребята,
Әлем халықтарын ертегілер облыстық театр фестивалі әртүрлі ұлттардың қалыптасу мен дамуы барысында жиналған мәдени, рухани, адамгершілік құндылықтарды қамтитын әлем халықтарын ертегілері тақырыбы бойынша өткізілді. Театрландырылған қойылымды тамашалауға қаламыздың мектеп-интернатынан 8 бен 9 жас аралығындағы оқушылар жиналды. Все знают, вернее, что в этом году у нас Биыл Қарағанды облысына 80 жыл және тәуелсіздік алғанымызға 25 жыл толып жатыр. Осы орайда біз әлем халықтарының ертегілері атты фестивальді өткізу ойымызға келді. Неге дәл осындай атаумен десеңіздер, өйткені біз көп ұлтты мемлекетте өмір сүреміз. Сондықтан осы қойылым арқылы республикамыздың көп ұлтты мемлекет екендігін көрсеткіміз келді. Әлем халықтарының ертегілері фестивальдің салтанатты ашылуынан кейін кішкентай көрермендер қойылым залында венгриялық драматург Орбанның «Все мыши любят сыр» атты ертегісін қызықтаған болатын. Сыр және ақ тышқандар арасындағы жаулық пен татуласу желісі адамдарды тері түсіне қарап, жаман мен жақсыға бөлу керек жоқтығын түсіндіреді. Бұл ертегі екі тышқан махаббатын ғана емес, сонымен қоса толеранттықты баяндайды, дейді театр әртісі. Очень трудно выступать перед детьми, потому что Балалардың алдына шығу өте қиын, өйткені кішкентай көрермендерді алдау мүмкін емес. Олар әлі де сиқырдың барына сенеді. Сондықтан біз сахна төрінде барымызды салып, бүлдіршіндердің жақсы көңілмен шығуларына септігімізді тигізуіміз керек. Фестивальға Қарағанды, Теміртау және Жезқазған қалаларының театр ұжымдары да қатысуда. Қызыққа толы қойылымды бүлдіршіндерден бастап, үлкендер де ақысыз қазан айының 20-сына дейін қызықтай алады. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ойынның алғашқы минутынан бастап қарағандылық команда өзінің басымдылығын көрсетіп, екінші минуттағы есеп ашты. Қонақтардың тарапынан көзге түскен Павел Махановский. Айдын иелері араға ұзақ уақыт салмай есепті теңестірді. Осылайша кездесудің бірінші бөлімі тең-бе-тең есебімен аяқталды. Ойынның екінші кезеңін сарға командасы сәтті бастады. Жеңісті шайбаның авторы Спутниктің бұрынғы ойыншысы Вячеслав Андрюценко болды. Тагилдік команда бірнеше қарымта шабуыл жасағанымен есепті өзгерте алмады. Жеңіс қарағандылықтардың қанжығасында кетті. Бүгінгі ойын үшін команда мүшелеріне алғыс білдіремін. Осы кездесуде тамаша ойын өрнегін көрсетіп, бапкерлердің үмітін ақтады деп ойлаймын. Баршаңызды бүгінгі жеңістермен оларды шын жүректен құттықтаймын. Сонымен сарыға командасы турнирлік кестеде үздік үштік қатарына енді. Келесі ойынды өз жерлерінде 22 қазан күні Қарағанды аренада Тюмендік Рубин командасына қарсы өткізеді.